Ассаламу алейкум. 24 кезет арнасында компания жалықтары, онымен таныстыратын Асаубек Айымбетов, бүгінгі хабарымызда. Араб инвестициялары іске қосылды. Ұлттық банк пен Дубай қаржы институты арасындағы меморандумға қол қойылды. Сәтті салым Қазақстан темір жолы ұлт компаниясының еншілесі 9 миллиард теңге көлеміндегі сомаға сатылды. Белсенді халық Қазақстандағы жұмыссыздық 5%-ға азайды. Қаржы саласындағы жаңалықтардан бастаса, Қазақстанның ұлттық банкі Дубай халықаралық қаржы орталығымен келісім меморандумына қол қойды. Құжатқа сай қаржы институттары біздің еліміздегі халықаралық қатынастарды нығайту үшін бірлескен жұмыстар атқарады. Атап айтқанда, ұйым бизнесті ынталандыру мен қазақстандық кәсіпкерлік субъектілерін күшейту тақырыптарындағы семинарлар, шеберлік сабақтарын өткізеді. Ал Дубайлық қаржы орталығының сарапшылары болса, Астанада халықаралық қаржы орталығын құру мен оны дамытуға арналған өз тәжірибелерімен бөліседі. Қаржы орталығын құру туралы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев та айтқан еді. Меморандумға ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов Дубайда қол қойды. Араб тарапынан Дубай халықаралық қаржы орталығының басқарушы директоры Эсса Казим келісімге қатысты. Қаржы орталығының басшысы Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірлігі арасында қатынас қарқынды дамып келе жатқанын айта келе, Астана қаласының жаңа қаржы хабының орталығы болуға толық мүмкіндігі бар екенін мәлім етті. Біз Қазақстан Республикасының ұлттық банкімен келісімге қол қойғанымызға қуаныштымыз, әрі мақтан тұтамыз. Мұндай қадамдар екі ел арасындағы байланысты нығайта түсетіні анық. Атап айтқанда, бірлескен серіктестік орнату Біріккен Араб Әмірліктері кәсіпорындары мен компанияларына Қазақстанның дамушы экономикасына қол жетімділікті арттырады. Қазақстандағы ұйымда таяу шығыс нарығына шығу үшін жаңа келісімді пайдалануға болады. Мүлікті жекешелендіру бағдарламасының екінші толқыны қыза түсті. Жекешелендіру бағдарламасы аясында Транстелеком акционер қоғам сатылды. Транстелекомның 49% акциясын сатып алу туралы келісім шартқа қол қойылды. Сатушы ретінде Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы шықты. Келісім сомасының бастапқы бағасы 6,182 миллиард теңге болғанымен сатылым сомасы 8,194 миллиард теңгеден асып жығылды. Транстелеком Қазақстанның ірі байланыс операторларының бірі, кәсіпорын 1998 жылы құрылды. Компания Астана қаласында орналасқан, қызмет саны 2662 адам. Возьму Транстелеком, допустим, она еще не выставила. Транстелеком бойынша екі кезеңдік байқау өтеді, оған себептер жоқ емес. Компания стратегиялық нысан болып табылады, яғни бақылаудыға жетеді. Бұдан өзге, онда ішкі корпоративтік байланыстар бар. Самұрық-Қазынаның қызығушылығын тудырғандықтан әл-ауқат қоры аталмыш компанияның әрі қарайғы қызмет функциясына қатыспақ. Әрине, компаниялар тобының да қызығушылығы да назардан тыс қалмауы тиіс. Ал екі кезеңнен өтетін конкурс жайлы айтар болсам, өзге де сатып алуға ниет білдіргендер компаниялардың жай-күйі қаралып, олар комиссиядан өтеді. Комиссия Қазақстан темір жолының аясында құрылған. Естеріңізге сала кетейік, 2014-2016 жылдарға арналған жекешелендіру бағдарламасы аясында Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының еншілес және тәуелді 106 компаниясы жеке секторға шығарылады. Бүгінгі таңда жалпы сомасы 36,165 миллиард теңге болатын 27 актив сатылды. Былтыр елімізде жұмыссыздық деңгейі 5%-ға төмендеді. Жұмыссыздық деңгейі 2008 жылы 6,6% болса, 2014 жылдың қорытындысында 5% төмендеген. Осы кезең ішінде экономикалық белсенді тұрғындар саны 500 мың адамға артып, 9 миллион адамға жетті. Жұмыспен қамтылған тұрғындар саны 7,8 миллионнан 8,5 миллион адамға жетті. Жалпы 2015 жылы жұмыспен қамту шараларымен 323 мың адамды, немесе жалпы жұмыстар және тиімсіз жұмыспен қамтылғандар санының 27%-ын қамту жоспарланған. Мақсатты топтар бойынша жұмыспен қамту шараларымен тиімсіз жұмыспен қамтылғандардың 12,7% және жұмыстардың 50,3% қамтылады. Осылайша жұмыссыз немесе тиімсіз жұмыспен қамтылған жалпы жиынтығын шығарар болсақ, ол шамамен 1,4 миллион адамды қамтитын болады. Бүгінгі таңда кешенді жоспарлар аясында 58,3 мың адам жұмыспен қамтылды. Салыстырар болсақ, Евростат агенттігінің мәліметінше, Еуропадағы елдерінде 2014 жылы жұмыссыздық 11,3% құрады. Бұл салада ең жоғары көрсеткіш Грецияда тіркеліп, еңбекке қабілетті жастағы әрбір төртінші азамат жұмыс табылмаған. Ал Қазақстанда бүгінгі таңда кешенді жоспарлар аясында 58,3 мың адам жұмыспен қамтылды. Олардың 52 мыңы тұрақты жұмысқа орналастырылды. Мемлекеттік және салалық бағдарламалар аясында іске асырылатын жобалар бойынша 10,5 мың адам еңбекпен қамтылды. Компания жаңалықтарымен таныстырған Асаубек Айымбетов 24 кезет арнасында келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.